Бүгін Астанада қолжетімді баспанаға құжат қабылдау қырғын таласпен басталды. Алайда таңғы 4-тен жиналған тұрғындардың бәрі бағасы төмен үйге қол жеткізе алмайды. Шенеуніктердің айтуынша, қолжетімді баспана бағдарламасына ғарышкерлер мен мүгедектер, мемлекеттік қызметкерлер мен көп балалы отбасылар ғана қатыса алады. Бұл ентіресіп тұрған астаналықтар қолжетімді баспанаға құжат қабылдап жатқан жастар сарайына таңғы 4-тен бастап жиналған. Кезекке таласып, бір-бірімен итерісіп жатқандардың арманы біреу – Елордадағы арзан пәтерге қол жеткізу. Құжатты бірінші болып өткізуге тырысқандардың ішінде жас отбасылар да, көп балалы ана мен таяққа сүйенген зейнеткерлер де жүр. Мен өзі бірінші группа индивидуалитпін. Сөз үйіміз жоқ, бұрын арыз беріп қойғанбыз. Соған енді қайтадан документ тапсыруға келіп отырмыз. Мен отырмын міне. Очередке кіргізбейді. Кәрі адам азақ сыйламайды ешкім. Әуелім итеріп, қазір өлтіріп қойсақтады ғой. Халықтың бір-бірін итеріп, құжат өткізуге таласатындай жөні бар. Өйткені Астанадан қолма-қол ақша түгілі, ипотекадан үй алу шенділердің емес, әрине қарапайым жұрттың қол жетпес арманын айналған. Ал мұнда әкімдік арзан бағамен 169 пәтерді жалға, 509 пәтерді сатуға беріп отыр. Яғни екі бөлмелі пәтерге ай сайын 93 мың теңге төлеп, 15 жыл ішінде сатып алуға болады. Ал бірден сатып алғысы келетіндер үшін баспананың әр шаршы метрі 180 мың теңгеден болмақ. Және бұған тек мемлекеттік қызметке мен көп балалы отбасылар, мүгедектер мен ғарышкерлер ғана қол жеткізе алады. Алайда қол жетімді баспана дегенді естіген елордалықтар мұнда құдды бір тегін үй таратылып жатқандай жиналып алған. Ал оларға жөн көрсетіп түсіндіріп жатқан ешкім жоқ. Мысалы қарапайым халыққа мына қойып тұрған бағалар өте қымбат. 93 мың ай сайын деген жыл 15 жыл бойы 93 мың алмайды ғой. Ауырмай сырқамай төлеу керексің оны сен. Соны біріктесек кіргізбей тұр ғой, не консультанттар жоқ. Уже 4 жыл болды списокта тұрған, әлі жылжыған жоқпыз. 2 мың ғана адам өтті 4 жылдың ішінде. Әділ болады алам деп ойлайсыз ба? Олай ойламаймын, алам деп. Алайда шенділер әділдік болады деп сендіріп отыр. Айтуларынша арзан пәтер Астанада баспанаға кезекте тұрған 32 мың адамның кімге бұйыратынын арнайы комиссия анықтамақ. 2004 жылғылар бәрі келіп бізге құжат тапсырмауы да мүмкін. Қалай 2005-тен тапсыратын шығар мүмкін, 2006-дан тапсыратын шығар. Сол кезек бойынша қалай бізде аз тұр, кезекте сол рет, сол тәртіппен берілетін болады. Шенділердің сөзіне сенсек, арзан үйлерге 32 мыңыншы болып кезекте тұрғандардың өздері қол жеткізе алады. Тек құжат тапсырғандардың 15 жыл бойы үздіксіз төлеуге төлем қабілеті, яғни жалақысы жетуі тиіс. Осылайша комиссияның сүзгісіне өткен 600 отбасы ғана Астананың сол жағалауындағы шығыс тұрғын үй кешенінен пәтер кілтін алуына болады. Құрбан Оясы, Шыңғыс Сүлейменов, Информбюро, Астана.